Бүгін ауданымыздың жалпы білім беретін орта мектептерінде мектебін тәмамдап жатырған түлектерге аттестат салтанатты түрде табысталуда. Аудан әкімі жалпы білім беретін орта мектептің алтын белгі иегерлері мен олардың ата-аналарын қабылдады. 2020-2021 оқу жылында ауданымызда 443 мектеп түлегі болса, соның 25-і алтын белгі иегері атанып отыр. Көп-көп рахмет, осындай білімді біздің ауданымызда оқушылардың бар екенін ерекше біліммен, антамен, ұстаздың, ата-ананың бәрінің игі тілегімен осындай оқушыларымыз бүгінгі аттестат алып жатқандарыңызға. Енді мектеп табалдырығын аяқтап жатсыздар. Мына болашақта ойлаған арман мақсат орындалсын, армандарыңыз орындалсын, жақсы экзамендеріңізді толықтай өтіп, ойлаған жерлерге оқуға түсіп, еліміздің нағыз білімді азаматтар, азаматша болуға тілектеспіз. Шын жүректен ақ жол тілеймін. Бәрі де жақсы болсын. Еліміздің дамуында үлкен үлестеріңізді береді деген сенімдеміз. Мың рахмет сіздерге. Үлкен өмірге қанат қағып жатырған түлектердің осындай жетістікке жету жолында әр баланың зеректігі мен еңбегінен бөлек білім нәрімен сусындатқан ұстаздардың орасан еңбегі жатыр. Баршаңызды бүгінгі керемет күнмен құттықтаймын. Себебі биылғы мектеп бітіруші түлектеріміз алтын белгі иегері болып 25 түлегіміз. Сол түлекке алтын белгі төс белгісі марапаттау үшін Бөрлі ауданының әкімі Миржан Найдарович балаларға төс белгісін қадап құттықтау рәсімін білдірді. Сондықтан да барша түлектерге ақ жол тілеймін, сәттілік тілеймін. Алда тұрған үлкен белестерден өтіп, өмірде белгілі бір азамат болуларына тілектеспін. Мен өзім Ақсай қаласының нөмірі 8 жалпы орта білім беретін мектебінің директорымын. Мен біздің мектептің ашылғаны 3 жыл болса да, биыл біздің түлегімізде ең алғашқы түлегіміз алтын белгі егер отыл, ол Мұқанова Мөлдір деген оқушымыз. Сол Мұқанова Мөлдір оқушымызбен келіп отырмын. Барлық әріптестерге, ата-аналарға алғыс айта отырып, балаларға сәт сапар, ақ жол тілеймін. Жас түлектер өздерін үнемі қамшылап отыратын, білім мен тәрбие беру жолында қызмет еткен ұлағат ұстаздары мен тілеулес ата-аналарына алғыстарын білдірді. Бүгінгі күні алтын белгі егер атандым. Аудан әкімі ерекше рәсіммен осылай бізге барлығымызға алтын белгіні табыс етті. Барлығымыз қуаныштымыз, қуанышымызда шек жоқ. Және де осы уақытта ата-анама, сонымен қатар ұстаздарыма, мектебіме үлкен алғысымды білдіремін. Бүгінгі күні мектеп түлектеріне алтын белгі төс белгісі табысталса, олардың ата-аналарына алғыс хаттары мен естелік сыйлықтар табыс етілді. Мен бүгін деген қызыммен келіп тұрмын, баламның тұңғышы. Бүгін деген жаңағы алтын белгі егер атанып, аудан әкімінің қолынан табыс етіліп жатыр. Өте қуаныштымын. Бұл енді баланы біздер алтын алсын деп тәрбиелемейміз әрине, бірақ десек те осы сан жылғы еңбегі тоқтаусыз, үзіліссіз оқыған еңбегінің бір қайтарымы деп білеміз. Әрине, ата-ана ретінде өте қуаныштымыз. Бізге енді баланың қуанышынан артық қуаныш жоқ деп ойлаймын. Бұның астарында мен өз қызымнан білем, қажырлы еңбек жатыр. Көп деген еңбек жатыр. Бір жағынан ата-ананың қолдауы өте қажет деп ойлаймын. Сол еңбегіміздің еленген күні болды. Қалған жаңағы барлық алтын белгі иегерлеріне сәттілік тілейміз, ақ жол тілейміз, өмірде жолдары болсын. Мынау жаңағы бой жарыстыратын заман емес, ой жарыстыратын заман дейді ғой. Балдарымыз білімді, тәуелсіз еліміздің жаңағы жарқын болашағына үлес қосатын үлкен азамат, азаматша болып өссе деп тілейміз. Балалық балшақпен қоштасып, үлкен өмірге қанат қаққалы отырған барлық мектеп түлектеріне ақ жол, сәт сапар тілейміз. Өтепберген Қарасай, Майя Мирова, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы.